Ассалаумағалейкум, қазақ елі! Екі сиыр ютуб арнасы, Таң Жарық Стайл Тик Ток. Кеше кеште Аллахтың қалауымен мына құнажынды ойнатып жібердік. 58 нөмір, Алматы, Жетіген, Бегнұр деген жігіт ұтты. Толық барысы Екі сиыр ютуб арнасына жазсаңыздар, 30 минуттық тікелей эфир болды. Барлық кісі ырза болды. Әділ, тамаша өтті. Содан көрсеңіздер болады. Бұйыртса, ертең бұны сойып алатын болды, Аллах қаласа. Қосымша видео түсіре кетейін, видео түсірмегелі көп болды. Жемнің құрамдарын айта кетейін. Жемнің құрамдары: арпа, бидай, жүгері, кебек, жымық, шрот. Шрот арпаны, ненің шроты? Мақтаның. Жымық ненің жымығы? Шемішкенің. Бағаларын айта кетейін. Арпа 70, кебек 68, бидай мен жүгері 75, жымық 85, шрот 170, балықтың сүйегінің ұнтағы 300, кормовой мел 150 килограммдармен айтып жатырмын да. Осы түрлі жемдер жаңа екі түрлі дәрумен қосылады да, осылай беріледі алды алдына. Сиырлардың күй жағдайы, мен ешкімге алыңдар деп жалынбаймын, рекламаны қажет етпейтін шығыстың ақ бастары. Уақыт сағаты келсе, бұйырса, өтер. Нөмір сақтап алыңыздар: 8 707 680 60 66. Жемнің құрамын айта кетейін деген, қандай жем жеп жатыр, не жеп жатыр деген кісілерге: азанда шөп, шөптен кейін су, ең соңынан жем. Кешке де осыны қайталаймыз. Осы жаңалықпен бөлісіп қояйын дегем. А неге тіркеліп алыңыздар? Енді ойын ойнатылмайды. Тикток аккаунт мұздаған. Бірінші 11,5 адаммен, екіншісінде 1200-ген адам бар. 10 мыңға толғаннан кейін, адам көбейгеннен кейін, оқырмандардың сұранысына қарай болады. Қазірше 10 мың адам жиып алу керек болып тұр. Сол үшін тіркеліңіздер. Тіркелмеген кісілер лайк басып, комментарий жазып, Таңжарық Стайл Тиктоктың жаңа аккаунтына тіркеліп алыңыздар. Бірінші аккаунт жоқ болды, ол мұздады. Малы бар достарыңызбен бөлісіңіздер, соғым керек болса, бөлісіңіздер. Хабарласасыздар ғой, нөмір міне. Аман сау болыңыздар. Бұйырса, жиі жиі эфирге шығамыз, тікелей эфирге. Екі сиыр ютуб арнасы, Таңжарық Стайл Тик Ток, тіркелгенді ұмытпаймыз. Еттің бағасы 2200, көтеріп тастадық еттің бағасын.